Елімізде бірінші наурыздан баста 5-ші сыныпқа дейінгі халықаралық мектептердің 7-ші сыныпқа дейінгі оқушылары аралас оқыту форматына көшті. Яғни жалпы оқушылардың 47% штаттық режимде, ал 53% қашықтан білім алуды жалғастырады. Бұл туралы білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаринова мәлімдеді. Сондай-ақ биыл мектеп формасын сатып алудың қажеті жоқ. Бастысы таза, ыңғайлы киім кию керек. Оқушы ауырып қалса, яки науқас адаммен байланыста болса, ата-анасының өтінішімен қайтадан онлайн форматқа көшеді. Сондықтан білім ошақтарында санитарлық талаптар мен жеке бас гигиенасы қатаң сақталуы тиіс. Ал қашықтан оқу форматында қалып отырған 6 мен 13 сынып оқушыларының арасында үлгерімі төмендіп кеткендер болса, 15 балаға дейін қосымша сабақтар өткізу қарастырылған. Өңірдегі санитарлық эпидемиологиялық жағдайларға байланысты штаттық немесе қашықтан оқытатын пәндерді әр білім мекемесі өздігінше дербес анықтауға құқылы. Сонымен қатар білім және ғылым министрлігі негізгі пәндерді оқушылардың мектепке келуімен штаттық режимге оқытып, және де көркем еңбек және музыка пәндерін қашықтық форматта, асинхронды форматта жалғастыруды ұсынып отыр.